Неге не ауысты? Өйткені біз тақтан пайдаланып келіп жатыр. Мынау біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өмірбаянын зерттеп қарайтын болсақ, алла елшісі көп нәрсе сақал жеткізген кезде мақсат айта салу болмағанда, сол келген адамдарды түсініп кетуге қатты мән берген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге тек қана дін мәселесін үйреткен жоқ, сонымен қатар алла елшісі үздік ұстаз болған. Алла елшісінің өміріне мән беріп қарайтын болсақ, алла елшісінің сөйлеуі болсын, алла елшісінің кейбір нәрсе жеткізуі болсын, сол жерде алла елшісі адамдардың түсінуіне өте қатты мән берген. Сол үшін Айша анамыз айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сендер сияқты тез сөйлемеген дейді. Адамдар кейде тез сөйлейміз ғой, мынау адамдар халықтан сөз сөйлеген кезде әйтеуір сөйлесек болды деген сияқты. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сөйлемеген дейді. Алла елшісі сөз сөйлеген кезде сөздерін бөліп асықпай сөйлейтін еді дейді. Және басқа хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сөз сөйлейтін болса, айтқан сөзін 3 рет қайталайтын еді дейді. Не үшін ететін еді? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әлгі алдын адамдардың бір нәрсе есіп кеткенін қатты қалайтын еді. Сол себепті алла елшісі сөздерін бөліп керек болса кейбір кезде қайталаған. Алдына келген адамдар соны жаттап пайда алып кету мақсатында. Кейбір кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір нәрсе жеткізетін кезде адамдардың қабыл етуі оңай болу үшін, дұрыс болу үшін кейбір мысалдар келтірген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мысалдар етеді. Сөйтіп мысалдар келтіру арқылы адамдардың қабылдауына мән берген. Сол пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыюды мысал ретінде былай деп келтіреді. Адамдардың бәрін бір не сияқты келтіреді. Теңізде кетіп бара жатқан адамдар сияқты мысал келтіреді. Сөйтіп дейді, төмендегі қабаттағы, яғни суға жақын адамдар, егер кеменің түп жағын кесетін болса, не істейді адамдар? Кеме түгелдей суға батады дейді. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, жаңағы кемеден екіге бөледі. Төбесіндегі дін ұстайтын адамдар, бірақ олар ешкім шатағы жоқ, өзімен өзі жүр. Адамдар жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыймайды. Біз өзіміз намазымыз түгел, зекетіміз түгел, садақамызды береміз, қалған шатағым жоқ деп кеменің төбешін алған сияқты. Екінші топтағы адамдар, олар діннен хабары жоқ, бірақ өздерінің қалаған нәрсені істеп жүрген адамдар. Сөйтіп олар бейне бір кеменің түбін кесіп отқан сияқты. Қазір келген қоғамды бұзып отқан адамдар сияқты. Сөйтіп дейді, егер біздің шатағым жоқ, өзім жүріп намазым түгел, оразам бар, ғаналар шатағым жоқ деп жүре берсек, олар жақсылыққа шақырмайды. Әлгі кемені тескен адамдар сияқты болады. Сөйтіп кеме дейді, түгелдей суға кетеді. Өйткені астынан су өтіп кеме түгелдей батады. Тура сол сияқты адамдар егер жақсылыққа шақырып, жамандыққа тыймайтын болса, жаңағы кеме сияқты қоғам дейді, пайғамбар салсам құриды дейді. Бұл мағынауи нәрсе, бірақ пайғамбар адамдарды қабыл ету үшін не істеген? Бүйтіп жеткізген, адамдар суреттей алу үшін. Және сол теңізге шығып жүрген теңізге адамдар үшін қабылдау өте жеңіл болған. Несе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мұсылмандардың ауызбіршілік маңызды жай мысал келтірген кезде деп келтірген. Мұсылман бір құрылыс сияқты. Құрылыс салған кезде кірпіштер қалың, сөйтіп еді, ол мықты құрылыс болады. Тура сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мені мұсылмандар ауызбіршілік осылай келтірген. Сөйтіп пайғамбарымыз саусақтың бір-біріне кіргізгенін халықтың көзінше бүйтіп істеген көрсеткен. Яғни мұсылмандар ауызбіршілікте бірлікте осындай болу керек деп алла елшісі келтірген. Сол себепті бізге ұстаздар түсіндіретін, маңызды нәрсе сен айтып кетуің емес дейді. Маңызды нәрсе сен алдына келген адамдардың қаншалықты сол шариғаттың нәрселерін пайдалануға дұрыс түсінуде соған тырысыңдар деп. Сол үшін әрбір халықтың өзіне қабыл ететін несі бар, деңгейі бар деп. Және бізге айтатын еді ұстаздар, қоғам әртүрлі болады. Мысалы біздің алдымыздағы біздің әкелеріміздің буындары көбінесе кітап оқитын қауым еді. Кітап оқыған кезде олар кітаптағы мағлұматтар суреттей алатын. Бұрынғы кездерде мысалы 60-шы, 70-ші жылдағы кісілер өте көп кітап оқитын және оқыған нәрсені мидармен суреттей алатын. Ал кейінгі буындар, олар тез көбейіп өскен буындар, оларға кітап оқу суреттеу қиын, бірақ көрсе түсіне алады. Сол себепті кейбір кезде біз шариғат мәселе жеткізген адамдарға тақтаға сызып түсіндіретін болсақ, қабылдау жеңіл болады. Егер құр сөзбен айтатын болса, адамдар не айтып жатыр деп таппай қалады, байланыс таппай қалады. Сол себепті тақтаны сол үшін пайдаланамыз. Не үшін ауысып кетті деген, қыбладан ауысып сендерге не болды деген сияқты ойлап қалмаңыздар. Кеше бас имам бір мәулітте бала шағаны тәрбиелеудің маңызы жайлы бір сөз сөйлеп жатыр, сол бүйтеді. Бір екі бала болған екен, бір кісінің. Сөйтсе екі бала ұрлықшы екен, қай жаққа баратын болса ұрлай береді, тыя алмаған қыз әкесі. Сөйтіп бала баласын жанынан шығарған әкесі екі баласын ертіп кімге барады дейді, молдаға. Сөйтіп молда тәрбиелейін деп сұраған ғой қыбла қайда деп екі ұрлықшыдан сұраған ғой екі баладан. Сөйтіп екеуі тұрғанда бір-біріне қарап екеуі қашқан ғой. Сол кезде бұл жерде айтады, бұл жерде маңызды нәрсе әке баласының қыбла нересін үйретпеген ғой.
үйретпеген да. Сол баласы қылда қайда деп айтқан кезде жаңағы несі бір біріне қарап қыланы мен ұрлап екеуі біреусін ұрлап алды деп ойлағанда мешеден қашқан ғой. Сол сияқты қыбладан қашатқан жоқпыз, тек қана нені сіздерге түсіндіру мақсатында. Бүгінгі біз иншалла хадисіміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам атақты хадистердің бірі, және әрбір мұсылманға маңыздылығы білдіретін хадистердің бірі. Пайғамбарымыз саллаллаху айтады: "Неғматан" дейді. Екі үлкен нығмет бар дейді. "Мағбун фихи касирун нас", адамдардың көбісі қадір-қасиетін білмейтін екі үлкен нығмет бар. Ол қайсы дегенде ас-сиххату вал фарух дейді. Сихха дегеніміз ол адам денсаулығы және бос уақыты. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге сіздерге өсиет еткен ең үлкен нығметі ол денсаулық пен бос уақыт. Осы хадистің төңірегінде біз сіздерден бірнеше мысалдар келіп өтеміз. Бізге жаңа әлгі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадистің қаншалықты маңызды екенін біз сезіну үшін. Ең бірінші осы хадиске тоқталмастан бұрын пайғамбар басқа хадис айтқым келеді. Алла елшісі өзінің қасиетті хадистердің бірінде былай деп түсіндіреді. Шын мәнінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әкелген ілім, тура жол, ақиқат, дін, ғылым бәрі бір нөсер жаңбырға ұқсатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің әкелген нәрсесін үлкен бір жаңбырға ұқсатады. Мен сіздерге осыны сызып бердім түсіну үшін. Жаңбыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әкелген нәрсені жаңбырға ұқсатады. Иә? Алла елшісі айтты: "Мәсәл ма бағасын илай бихимне аймын худака мәсәл ғойс" дейді. Ғойс дегеніміз пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жаңбыр. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ілімі, ғылымы сіздер есетсеңіздер не сияқты олар? Жаңбыр сияқты. Енді жаңбыр әрқашанда немен бізде не болады? Байланыс. Жаңбыр жауатын болса жер көгереді. Құрғап қалған жерлердің бәрі қайтадан сояққа гүл бітеді, гүлденеді деген сияқты әрқашан жаңбырмен адамдарда әрқашанда дұрыс ассоциация қалыптасқан. Яғни жаңбыр деген керемет екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мен әкелген тура жол, ілім, ғылым, Құран, сүннет бәрі не сияқты деп жатыр? Жаңбыр сияқты. Яғни біз жаңбыр деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жазып қойды. Пайғамбар әкелген нәрсе ол жаңбыр. Жақсы ғой, иә? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Осы жаңбыр қайда түседі? Жерге түседі." Айтады пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Адам осы жаңбыр дейді, пайғамбарымыз әкелген ілім, ғылым бәрі жерге түседі. Енді Алла айтады: "Осы жер" дейді, жер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әкелген ғылымын, ілімін қабыл ететін жерді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үш топқа бөледі. Бірінші топ, екінші топ, үшінші топ. Алла елшісі ең бірінші жер дейді, ол құнарлы жақсы жерді сипаттайды. Оны араб тілінде нақия дейді, яғни таза құнарлы жерлер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осылайша дейді, бірінші топтан сипаттайды. Олар кім деген кезде, мысалы елшісіге бірінші жерге жаңбыр жауады. Жаңбыр жауған соң бірінші жаңбыр бойына сіңдіреді, сол жерге жаңағы өсімдіктер шығады, жоңышқа шығады, мысалы үшін шөптер шығады, ана жаққа гүл шығады, ояқ гүлденеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Бірінші топ адамдар осылар" дейді. Яғни олар кімдер деген кезде, олар ең бірінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әкелген ілімді, ғылымды бойына сіңдірген адамдар, алған, ілімді үйренген, жаңағы пайғамбардың сүннеті бар, басқасы бар, ең бірінші бойына сіңдірген адамдар. Яғни бір ойына сіңдіріп, сосын барып өзгеге жеткізген адамдар. Қарапайым өмірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннеттерін бәрін сіңдірген адам болса, әлгі неге ұқсайды олар? Көгерген жерге ұқсайды. Мысалы үшін қарапайым сүннеттері бір не емес, бір аспандағы нәрсе емес, бірақ қарапайым адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннеттерін адамдар істейтін болса, өмірде гүлденеді. Мысалы үшін қарапайым нәрсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үй сүннеттердің бірі, біреу үйіне баратын болса, несіне үш рет тоқтатсын деген. Сол айтады, бірінші тоқтатқан кезде күтеміз дейді. Қанша уақыт күтеміз деген кезде дәрет алып болады, емес 4 ракат намаз уақытында күтеміз. Сосын күте тұрамыз. Кейіннен ашпаса тағы 2 рет тоқтатамыз. Тура сол сияқты 4 ракат намаз уақыт күтеміз, ашпаса тағы 3-ші тоқтатамыз, сосын барып кетеміз дейді. Бұл не деген керемет сүннет та, адамдар арасында келіспеушіліктен кетіреді. Өйткені кейбір кезде жаңа кей адамдар барады, біреу несі тоқылып алдынан кетпей қояды. Әлгі адам үйден шығамай жатқан шығар, немесе ол басқа да бір шаруалар шығатқан шығар, қазір қонақ қабылдамайтын деңгейде шығар. Тура сол сияқты бұл қарапайым нәрсе бір адамдар арасында несейді байланысты әдетті күшейтеді. Несі пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, кім деген бір үйіне тоқталатын болса, есікке тікелей қарап тұрмасын. Пайғамбар тұратын болса не оң жағымен тұрсын, немесе сол жағымен тұрсын. Неге деген өйткені бірден есік ашып қалған кезде ар жақтағы үйде жатқан жаңа үйдің шашыратуы мүмкін, немесе әйел адамы жаңа орамалсыз жүруі мүмкін, жаңа қыз балалар шағасы жүруі мүмкін, үйдің несі әурет жерлер көрініп қалуы мүмкін. Яғни бұл қарапайым нәрсе, бірақ сіздер істейтін болсаңыздар, адамдармен арасында байланысты күшейтеді. Немесе тағы сүннеттер бар, сіздер бір үйіне қонақ барсаңыз, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, мисуак бар ғой, соның көлемдей болса да сыйлық алып барыңдар дейді.
Қарапайым нәрсе ғой, біздің жеңгелеріміз қонаққа баратын кезде мысалы 100 грамм болса кәмпит алады да қонаққа баратын бірдеңе алып барады. Бұл пайғамбарымыз сақалардың істеген сүннеті. Осындай амалдар істейтін болсақ, бізбен сіздердің арамыздағы байланыс күшейеді. Әлгі не сияқты көгерген жері боласыз, яғни пайғамбарымыз әкелген ілім пайдалансақ. Бірінші өзіңіз сіңдіретін болсаңыз көгересіз, сосын екінші нәрсе ол өзгелерге үйрету. Яғни жер бірінші құнарлы ғой, құнарлы болды, сосын ары қарай шөп болды, ол жер көгерді. Тура сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сүннетін сіздер өздеріңіз пайдалансаңыз көгересіздер және өзгелерге не істей аласыздар, бере аласыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи мақтаған топ осы бірінші топ осы адамдар болды. Яғни олар кімдер деген кезде бірінші өздері пайдаланса, сосын екінші өзгелерге үйрететін адамдар деп пайғамбарымыз сүйіншілеген. Екінші топты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сипаттаған адамдар, олар су ұстайтындар, су ұстап қалатын жер. Бұл не деген сөз? Мүмкін сіздерге бейтаныс шығар, бірақ біз неде, ауыл жерде, Ақшиде, біз республика Ақшиден, сол жерде бізде мал ұстайды халық. Және халықтың ең үлкен несі, проблемасы су шығару. Бізде жаңағы кейбір Бұрыл Өзек деген Ақшидың жоғары жағында өзінер кеуіп кеткен, ол жерде халық мал ұстаған. Қазір ең үлкен проблема мал ұстайтындарға ол су шықпайды. Сөйтіп әркім әртүрлі жаңағыдай геологтар шақырып жердің астынан құдық қаздырып, енді кім білетін болса түсінікті шығар деп ойлаймын, жаңағы әртүрлі моторлар қойып жердің астынан 40-30 метр қаздырып су алады. Сол жерде біздің шабандардың қуанатын ең жақсы еті ол жаңбыр жауатын болса. Жаңбыр жауатын болса бізде арнайы емкістер қойды, жаңағы су жинау үшін адамдар, содан жаңағы малға жиналады су. Арнайы не бар, жаңағы көшенің шетінде шалшық суы жиналып қалады, ол бірнеше күн кейін жаңағы малға су болады. Сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи екінші сипат адамдары, олар суды ұстап қалатын адамдар. Суды ұстап қалатын адамдар. Яғни сондай жерді пайғамбарымыз сипаттайды. Әлгі айттым ғой, ауылды жерлер кейбір жер шалшықтар алады. Ол жерден кімнен не дейді? Малдар келіп су ішу мүмкін. Немесе біреу келіп шөлдейтін болса, сол жерден ішу мүмкін. Немесе біз жақта мынандай бар, мысалы, осы жерде қолданатын жер башетор қойып қояды, үйде су ағады жаңбыр жапқан кезде. Сол су жиналып тұрады, кейіннен бар огурец суарған кезде сол жақтан су алып суғарып жатады. Кейбір жерлер сондай бар. Мысалы біздің ауылда сондай. Тура сол сияқты адамдар болады дейді. Олар дейді өздері ешқандай пайда алмайды пайғамбарымыздың хадистерінен. Бірақ олар істейді өзгелерге беретіндер. Яғни екінші топ адамдар мынандай болады да, олар пайғамбарымыздың хадистерін оқиды, біледі. Жаңағыдай мысалы қонаққа баратын кезде бір кішкентай сыйлық алу керек екенін біледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңағы духа намазын оқығанын біледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңағы шам намазын, әуәбин намазын оқығанын бәрін біледі. Бірақ не істемейді оны? Өмірде қолданбайды. Бірақ өзге айтатын болса, оны істейді, еркін айтып бере алады. Кей адамдар болады, мысалы кей адамдарға жаңағы сөз айтатын болсаң, мен бәрін білемін дейді. Бірақ өзі ешқашан оны өмірде пайдаланбайды. Мысалы үшін жаңағы біз ұстазымызбен дәріс оқытқан кезде, ұстазымыз жаңағы намаз оқыған кезде, сәждеге баратын кезде адамның мұрнымен бірге несінің сәждесін маңдай бар ғой, соны түю керек екенін жайлы жаңағы фиқ мәселені түсіндіріп болды. Кейіннен біз дәрісімізде дәріс біткеннен кейін, яғни таң намаздан басталады. Таң намазынан бірден дәріс отырамыз, сөйтіп духа намаз оқыған кезде ұстазым тұрып намаз оқимыз, духа намаз. Ұстаз өзі оқиды, қасында тұрамыз. Сөйтіп ұстаз намаз оқып болғаннан кейін шәкіртке қарап, шәкірт намазға барған кезде жаңағы несін тигізбейді, мұрнын тигізбейді. Сосын ұстаз сұрады да, сен жаңағыны біз 1 сағат отырып осымен талқыладық қой, сен неге тигізбейсің дейді да. Ана осындай деп өзін ақтап отыр да, сол айтты, егер ілімді алып, егер оны пайдаланбайтын болсаң, не үшін онда уақытын құртып жүрсің дейді да ұстаз. Осы сияқты кейбір адамдар болады ғой, ілімді алады, бірақ не істемейді оны өмірінде пайдаланбайды. Бірақ мәжілісте отырған кезде ауызды көпіріп әңгімені айтатындар болады. Сол себепті екінші тобы пайғамбарымыз су жинайтын адамдар деген. Яғни олар өздері пайдаланбайды, тек қана өзгелерге беретіндер деп пайғамбарымыз сипаттаған. Үшінші тобы пайғамбарымыз сипаттаған, олар сор жер деп айтқан. Бұл жаңағы Алла ерсін хадис мен сіздерге жаңағы түсіндіріп жатқан ғой. Үшінші тобы пайғамбарымыз ардық қиған дейді. Қиған деген сондай жер болады ғой. Біз жақта бар сор жерлер, тұз шығып кеткен жер. Жаңбыр тисе, су тисе, ол не болып бірден жоқ болып кетеді. Қанша құйып жатса да ол көгермейді. Онда жер аратында қиған деп атайды. Сол пайғамбарымыз айтады, үшінші тобы болады дейді, олар сор жер сияқты дейді. Ол деген не деген сөз? Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алған ілімі бойындарына сіңдірмейтіндер. Тіпті пайғамбарымыздың хадисінде айтады, яғни пайғамбарымыз саллаллаху бір хадистері, ғылымы, ілім айтып жатқан болса, басын көтеріп, не айтып жатыр деп қарамайтын да адамдар деген сөз. Мысалы үшін қазір қоғамдағы адамдарға бар ділін жай айтатын болсаң, беттен бұрады да бастан бұрып кетіп қалады ғой. Мұхаммед деген қызық емес, маған діннің қызық емес, мешіттің қызық емес, мен өзімнің жұмысым бар деп. Сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мен әкелген ілімге бастарын
көтеріп қарамайтын адамдарды пайғамбарымыз не істеген? Соңғы сол жерге теңеген. Бұл деген кім дейтін болсақ, яғни олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әкелген іліміне қызықпайтын адамдар, қарамайтын адамдар, және мән беріп те қарамайтын адамдар, және басына көтеріп қарамайтын адамдар, және оны өзгелерге бермейтін адамдар. Сол себепті ілім алған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ілімін, мұрасын талап еткен кезде адамдар арасында үш топпен болады. Үш топқа бөліп қарасақ болады. Бірінші айтқандай, олар Алла елшісінің ілімін алып, өздері пайдаланып, өздерге бере алатын адамдар. Екінші топ адамдар олар кімдер? Олар тек қана өзге береді, бірақ өз бойына сіңдірмеген адамдар. Үшінші топ адамдар олар алмаған да ештеңе де бере алмайтын адамдар. Мысалы, сіздер өздеріңіз егер осы жер болатын болса, кез келген адам ең бір жер таңдайды ғой, бәрі жаңағы құнар жерге барып сол жаққа отырғанды қалайды. Бәрі сондай жерге таласады. Сол себепті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам алған мұраларынан алған ғалымдардың міне бірінші топ адамдарға теңеген. Олар бізде ғалымдар. Енді ойлайсақ, не себепті бірінші топтан болу маңызды? Біз бүгін дәріс содан бастап жатыр. Неге бірінші топтан болу маңызды? Өйткені адамның ілімі көбейген сайын, ілім артқан сайын, оның қоғамға деген пайдасы күшейеді. Бізде не бар ғой? Дінімізде түсінік бар да, екі нәрсе бар дейді. Алла ерсін айтқан сөзі. Пайғамбарымыз айтады. Адамдан ішінде ең жақсы ол өзгелерге көп пайдасы тиген адам. Бірақ сол көп пайда тиюдің өзіне айтады. Адамның пайдасы кейбір пайдалар тек өзімен шектеліп қалатын пайдалар болады. Екіншісі өзгелерге де пайдасы тиетін нәрселер болады дейді. Мысалы үшін бізде түсінік бар дінімізде. Сіз дейді, мүмкіндік болса 1000 ракат нәпіл намаз оқуға мүмкіндік бар, және 1 сағат ілімге көңіл бөлуге мүмкіндік бар. Қайсы дұрыс екенін ғалымдар айтады. 1 сағат ілімге көңіл бөлген дұрыс дейді. Неге дейтін болсақ, өйткені сенің 1000 ракат нәпіл намаз тек өзіңе ғана пайда шектеліп қалады дейді. Ал 1 сағат ілім алатын болсаң, сен өзіңнің бірінші бойындағы кемшілік кетіресің, және өзгелерге пайда тиеді. Адам ілім алған сайын, ілімі артқан сайын Құдайдан қорқуы күшейеді біріншіден. Екіншіден өзгелерге пайдасы тиюде күшейеді. Сол жаңағы біз өткен айттық қой, имам ибн Жаузи рахмаллаху қаншалық пайда кетірген. Сол кісінің пайдасы айта кетейік. Имам ибн Жаузи өзінің бір сөзін былай деп айтады. Менің қолымда дейді, 200-ге жуық адам ислам дінін қабылдады дейді. Мысалы, осы мен сөздерді оқытқан кезде ойланып қаласың да, арамызда қайсымыз бір адамның дінге кіруіне себепкер болдық. Мысалы, имам ибн Жаузи менің өз қолымда қанша дейді? 200-ге жуық адам ислам дінін қабылдады дейді. Ол кісі айтты ғой, имам ибн Жаузи кім еді? Ол кісі ғалым кісі еді. Сөйтіп, менің қолымда 200-ге жуық адам ислам дінін қабылдады. Діннен мүлдем жоқ адамды әкеліп ислам дініне алып келген. Біздің ұстазымыз Ерсін Әміренің бір уағызында айтқан сөзі бар еді. Қазір әлемде 2 миллиардтан астам мұсылман бар. Мысал үшін, егер 2 миллиардтан астам мұсылман өзі, әрбір мұсылман 1-3 адам исламға келетін болса, жер бетінің адамдары ислам дініне кіретін еді негізінде. Сол имам ибн Жаузи менің қолымда 200-ге жуық адамды ислам дініне қабылдатқызған дейді. Бұның арқасында, ілімнің арқасында және дағуат дұрыс сөз арқасында 200-ге жуық адамды исламға кіргізген дейді. Бір сөз айтады, мен дейді 100 мыңға жуық адам менің қолымда тәубе еткен дейді. Мысалы, қазір қоғамда бізде мұсылмандар көп қалашы, бірақ өкінішке орай мұсылмандардың жаңағы істеп жатқан істері әртүрлі. Ислам дініне қайшы келетін амалдар көп істеп жатыр. Біз мұсылман дейміз, бірақ істеген істеріміз шариғаттан өте алыс амалдар көп. Сол айтады имам ибн Жаузи, менің қолымда 100 мыңға жуық адам істеп жатқан күнәларын тоқтатқан дейді. Бұны айтқым келсе, өткен айттық, имам ибн Жаузи кішкентай кезінен бастап ілімге деген қатты құмар кісі болған. Және ілімді әрқашан істеген дұрыс жолда пайдалануға тырысқан адамдар еді. Сонда осындай ілімді дұрыс жолда пайдаланған себепті ол кісі өте үлкен қоғамда пайдалы нәрсе істеген. Қарасаңыздар, біреудің қолында 200-ге жуық адам ислам дінін қабылдайтын болса, 100 мыңға жуық адам тәубе ететін болса, өте үлкен рахмет болып табылады. Тура сол сияқты ілімнің пайдасы жайлы айтып жатыр да сіздерге. Не үшін жаңағы адам уақытын үнемдеп іліммен айналысу керек? Ислам тарихында үлкен ғалымдардың бірі имам Бақилани деген кісі болған. Имам Бақилани. Сол кісіде өте ілім жағынан әлемге аты шыққан ғалымдардың бірі ислам тарихындағы. Сол кісімен бір күні христиандармен, яғни христиандармен мұсылмандар арасында арабша муназара ет, пікір талас болады. Бізде білесіздер, кейбір кезде жаңағы христиандар сендердің діндерің дұрыс емес, біздің дін ақиқат, біз болса оларға біздің дін ақиқат деген сияқты аллада кейбір мәселеде талас тартыс болады. Біз мысалы үшін Иса пайғамбарды Құдайдың ұлы деп айтпаймыз. Олар Құдайдың ұлы деп айтады. Олар Мариям анамызды Алла тағаланың жаңағы
жары ініміз жұбайы деген сияқты сөздер айтады. Біз оны сөздерден алып пәк деп айтамыз. Сөйтіп имам Бақилани мен имам кімнің христиандардың дін басшылары арасында талас тартыс болды. Сөйтіп имам Бақилани әлгі кісілерге баруға бел байлады. Сөйтіп олар келе жатқан кезде жаңағындай өздеріне дін басылып отырады, епископ дейді оларда. Кірген кезде мынау кірімшік кішкене нені кіретін жерде бір сәл пәс қылып қояды, аласап қояды. Сол кезде имам Бақилани кіретін кезде бүйтіп еңкейіп жаңағы несіне дін басшыларына еңкейіп кірсін деген оймен сөйтіп істеп қояды. Ойлар арам ойлар ғой. Сол имам Бақилани рахмаллаху соны біледі да, кіретін кезде бүйтіп артын бұрып кіреді. Адамдар не істейді? Өздерін не істеу үшін, төмен қылу үшін. Яғни ол несін адамның парасаттылығы, ілімін пайдалануы ғой. Кейіннен жаңа имам Бақилани кіреді да айтады: "О, сендердің дін басшыларың қалай, отбасы қалай, бала шағасы қалай" деген сияқты сөздер айтып бастайды. Сол кезде әлгі кімдер тұрады да, христиандар ашуланады: "Сіз неге олай айтасыз? Біздің дін басымыз деген шақылықтан олар түсініктері бойынша адам үйленбейтін болса, Құдайға деген тақуаның көрінісі деп есептейді." Енді әрине ол қате түсінік қой. Құдайдың жаратқанын өздері қарсы шығады. Сол кезде айтады жаңағы: "Біздің дін басымыз неден ол үйленбейді, он бала шағасы жоқ, ол дейтін нәпсі құмарды ембейді, адамдар сияқты емес" деген сияқты сөздер айтады. Сол кезде жаңағы имам Бақилани айтқан сөзі ғой: "Сол кезде сендер өздерің дін басшыларына әйелі бар, бала шағасы бар деген өздері ұят көресіңдер де, бірақ Құдайға баласы бар айтуды ұялмайсыңдар ма" деп айтады. Бұл не айтып жатыр? Адамның несін, ақылын, білімін дұрыс пайдаланатын болса, қоғам әрқашан десе осында пайдалы заттар алып келеді. Адамдарға қиын болған проблеманы ілім арқылы оңай қылуға мүмкіндік береді. Мысалы үшін жаңа тарихта осындай бір адамның ақылын дұрыс пайдалану жолдарының бірі кімнің? Имам Али, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи күйеу болған оқиғасы. Бір күні бір кісі ашуланып отырады да әйеліне Рамазан күндізін айтады: "Егер мен саған қосылмасам Рамазан күндізінде, онда сен талақ боласың" дейді. Бізде білесіз, Рамазан күндізінде егер әйелің қосылатын болса, онда 60 күн не болады? Ораза ұстау керек болады. Және арасын бөлуге болмайды. Егер бөлетін болса, қана қайтадан басынан бастау керек болады. Мысалы үшін біреу 59 күн ораза ұстап келіп, 60 күн аш жеп біз қайтадан университет басынан бастау керек. Яғни соншалықты қиын нәрсе, оразада ондай істен тыю керек. Сөйтіп Алиға келеді: "Али, осының жағдай тап болды, мен қиын болды, не істеймін" дейді ғой. Сол Али айтады да: "Сен дейді, онда сапарға шық" дейді. Сапарға шық дейді. Ал білесіз, Алла тағала Құранда: "Егер сен ауырсаңдар, сапар болсаң да ауыздарыңды ашуға рұқсат" дейді. Сөйтіп сапарға шығасың да, жаңағы не істейсің, әйеліңмен қосыласың, аңқың да бұзылмайды, және әйелің өзіңде қалады деп айтады. Негізінде үлкен проблема болып тұрған нәрсе ғой, сен қазір істемейтін болсаң 60 күн ораза ұстауың керек, немесе әйелмен ажырасуың керек. Өйстіп адамдардың арасында проблеманы адам не арқылы, ілім арқылы адам не істей болады? Шешуге болады. Сол үшін де айтамыз, адам әрқашанда іліммен алатын болса, іліммен шұғылданатын болса, қоғамды әрқашан дамыта алады деп. Сол үшін жаңағы бізде мысалы осыған ұқсастың жаңағы ғалымдардың өмірін мысал айтатын болса, ислам тарихында осы соңғы ғасырда өмір сүрген атақты имам Шағрауи деген кісі өткен. Бұл неде Мысыр елінде өмір сүрген сонда атақты ғалымдардың бірі. Әсіресе Құранның тәпсір саласында атағы жер жарған үлкен ғалымдардың бірі. Сол кісі қарапайым жаңағындай диқаншының баласы. Мысыр халқы көбінесе немен айналысады? Диқаншылықпен. Сол жаңағы Ніл өзенінің жағасынан дельта деп айтылады, жаңағы Нілдің жерорта теңізіне құятын жерлерінде егін егеді. Немесе Ніл өзенінің бастауы жағында, Мысырдың оңтүстік жағында халқы көп немен айналысады, жаңағы егінмен. Сөйтіп жаңағы егіншінің баласы егін егіп жүреді. 16 жасына келген кезде мысырлықтарда түсінік бар да: "Мен Құдай үшін бір балам берем" деген. Мысалы үшін отбасының бір бала болатын болса, бір бала таңдайды да: "Сен барып дін ілімін оқы. Осы біздің отбасымыздан берген жаңағы Құдайға деген садақамыз, зекетіміз" деген сияқты түсінік болады. Міндетті түрде отбасынан бір бала дін оқиды. Сөйтіп жаңағы әкесі баласын бергісі еді оқуға. Имам Шағрауи. Бала 16 жасар бала. Басында не ғой, жел жүр, ойнақ секіргісі келеді, ешкім оқысы келмейді. Енді оқу кішкене адамнан талап етеді, отыруды талап етеді, оқуды кішкене іш пыстыратын дүние, көп адамға жаға бермейді ілім алу деген. Сөйтіп әлгі кісі ілім алғысы келмейді. Әкесінен айлаз еді, қашады. Сөйтіп ол кісі жаңағы айлаз деп бала ғой, енді тұрақты ой келеді. Жаңағы қызыл бұрыш қалады да көзіне себеді. Сөйтіп жаңағы мен әкеме, мен көзім көрмей қалып, мен соқыр болып, мен оқи алмаймын деген сияқты айлас дегісі келеді. Кішкентай бала ғой енді. Сөйтіп жаңағы көзім жаңағы бұрыш деп болады, көзі көрмей қалады. Әкесіне айтады: "Әке, осындай көзім көрмейді, мен енді оқи алмаймын" дейді, соқырмын деп. Ал негізі Аляска университетінде соқырларға арналған факультет те бар. Сен соқырлар мысалы көз көрмейтін зағип жандар дейді, соқыр деген дөре кесетін шығар. Зағип жандарға арналған не бар? Оқытатын нелер, жүйелер бар.
тіпті қазір кезде де жаңағы көптеген не бар, жаңағы браун технологиясымен сол адамдар қолдарын ұстап отырып оқуға мүмкіндік береді. Осы жазда біз Нұр-Мүбарак университетінің артында сондай курс болған, зағип арнап Құран оқытатын методикада бар, кітаптар жасалған. Құранды өстіп оқуға болады. Сөйтіп әлгі қашайын деп жүріп, бірақ қашамай қалып бала. Бірақ бала ойда не ғой, қашқысы келеді. Сөйтіп әкесінің диқаншы екенін біледі, қарапайым адам. Содан отырады да бір күні барып бір кітапханаға келседі. Мысырда өте үлкен кітапхана тұрады, сатылады, сөре кітаптар үлкен том. Сөйтіп кітапханаға келседі, айтады: "Мен әкем келеді" деді. Сол кезде мен саған мына тұрған сыйлар кітаптардың бәрін түсіріп осыдан аламын деп. Ол үлкен ақша. Сен осыдан аламын дейді, әкемнің қаражаты жоқ, мен оқи алмаймын деп төлей алмаймын айтады. Сөйтіп мен оқудан босатады, ауылға қайтамын деген сияқты жоспарлап қойды, айда болып істеп жатыр ғой. Сөйтіп барады, әкесі айтады: "Маған кітап керек" дейді. "Не істейміз" деді. Барады жаңа жерге. Сөйтіп мына кітап керек, мына кітап алып отыр. Сол кезде жаңа әкесі тұрады да: "Осы кітаптар керек па?" дейді. "Онда мен алып беремін" дейді. Бала ойлап тұр енді, қаражат жоқ, қаяқтан алады, бір әкесі алып береді. Сөйтіп баланың көреді енді, әртүрлі айланып, бірақ әкесі сонымен баласын оқытамын деп бой беріп дейді. Сөйтіп әлгі кісі әкесін жаңағы пойызбен шығарып салған кезде, жаңағы кім балаға айтады әкесіне: "Әке, негізі мен жаңағы кітаптардың бәрі керек деп сіз өтірік айттым, негізі керек емес еді. Мен тек қана оқығым келген жоқ, сол үшін әртүрлі айла іздеп жүрмін" дейді ғой. Сол кезде әкесі айтқан сөз ғой: "Бала, мен бәрін білемін" дейді да, "бірақ мен сенің ғалым болғанын қалаймын" деп айтады да. Жаңағы әкесінің баласына айтқан бір шынайы сөз ғой: "Мен сенің ғалым болғанын қалаймын" дейді да. Осы әкесінің айтқан сөзі жаңағы баланың жүрегіне тиеді. Сөйтіп жаңағы кісі дейді, имам Шаураби тарихта қалған нәрсе: "Кітаптардың бәрін алдым ғой, олай болатын болса мен Кіріспеуді оқиын" деп, атақты тарих оқыған бірі Кіріспе оқып ғалым болған кісі деген аты бар ғой ол кісінің. Кітаптарды Кіріспеуден оқып бастайды. Қанша кітап алып шығады ғой. Сөйтіп әлгі имам Шаураби қазіргі кездегі тарихта үлкен ғалымдардың бірі. Тіпті ол кісінің кейбір уағыздары қазақ тіліне аударып шығып жүрген кісі имам Мысырдың үлкен ғалымдардың бірі. Тіпті жаңағы Мысырдың бұрынғы елбасы Хосни Мубарак деген кісіге халықтың алдына тұрып айтқан сөз бар: "Егер сен халқыңа лайық болмайтын болса, Алла тағала сені басқа біреумен ауыстырады. Патша ұмытпа, мүліктің бәрі тек Алланікі" деп. Андай үлкен ғалым кісі ғой, халықтың көзіне тұрып патшаға сөз айтқан кісі ғой негізінде тарихта. Сондай үлкен ғалымдардың бірі. Сол кісінің ерекшелігі дейді, ол кісі соншалықты ықылас танытқан ілімге, ілім алғаннан кейін халыққа дін насихаттап, көптеген мысылтар қайттан дінге келуіне себепкер болған. Жалпы тарихта мысылтарда Британияның қол астына өткеннен кейін көп адамдар діннен шыға бастайды. Біздің қоғамда орыстар пайда болды ғой, жаулап алған кезде көп халық шықты діннен. Тура сол сияқты имам Шаураби дінге келгеннен кейін көп насихаттап, әншілері болсын, бишілер болсын, неше түрлі актерлар болсын, әртүрлі салада жүрген, солардың бәрі исламды қабылдаған еді, топ-тобымен. Кейбір кезде көрсетеді, сол 60-70 жылдарда Мысырдың әйелдерінің киімдерін өзі кішкене ашықтау киімдер болған. Сондай деңгейге жеткен халқынан қайтадан имам Шаураби уағыздау арқылы бүкіл қауымды ислам дініне кіруіне, қайтадан оралуына себепкер болған. Бұл жердегі бір ғана ғалым осынша еңбек ету арқылы халықты ислам дініне кіргізген дейді қайтадан. Және айтады, бұл кісілердің ерекшелігі имам Шаурабиға қасына келіп ислам дініне кірген адамдар орамалын сол шешпеген дейді, әйел кісілер. Мысалы кей кезде болады бізде біреу бір күн орамал тағады, ертесіне шешіп тастайды ғой, мен орамал тағатын болса өмірін қинап кетеді екен деген сияқты. Ал ол кісінің заманында таққан әншілері болсын, басқалары болсын, орамалын өмірі шешпеген дейді. Мен бұл не айтқым келіп отыр ағайындар? Сізге бірнеше мысал келтіріп өттік. Айтқым келген дүние, мынау адам ілім алатын болса, Алла субхана тағала осылайша ол кісілерге не береді? Көптеген жақсы істерді істеуге мүмкіндік береді. Өйткені адам егер білімсіз амал істейтін болса, оның пайдасынан гөрі зияны көп болады. Кейбір адамдар білімсіз амал істегеннен кейін қоғамда өте көптеген зияндықтар істеп қояды. Сол себепті адам ілім алған сайын оның қоғамға пайдасы көп дейді. Жаңағы имамдарды айтып отырмыз ғой, осы кісілер осыншалықты уақыттарын тиімді пайдаланып ілімге көңіл бөлген себепті қоғамда өзінен өте көптеген пайдалы істер істеп кеткен. Жақсы ғой, енді біз неге мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисін түсіндіріп отырдық, енді баяндап өттік. Әлгі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисіне айтайық. Жаңа айттық, адамдардың бағаламайтын екі үлкен нығметі бар деп айттық. Ол қайсы дедік біз? Денсаулық және бос уақыт. Біз осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадис кішкене ашықтап сезініп көрейік деп жатырмын да. Бірінші өзім, екінші сіздерге пайдасы тиеді деп ойлаймын. Бізде нығмет дегенді біз
кең мағынада түскен дұрыс та. Ғалымдар біз айтады, Аллахтың нығметін біз екіге бөлсек болады дейді. Нығмет деген сөз болатын болса, біріншісін былай екіге бөлсек болады. Біріншісі үлкен нығметтер десек, екіншісі кіші нығметтер. Кіші нығметтер деп айтатын болсақ, саны шексіз. Алла Тағала Құранда айтады: "Уайын тағды нематаллахи фәлә тұхсуха". Егер сендер Алла Субхана Тағала нығметтерін санайтын болсаңдар, олар саны жетпейсіңдер деп айтады. Осы жердегі жаңа ғалымдар айтады да, Алла Субхана Тағала осы аятта екі етістік қолдады санауға қатысты. Фәин тағудду адда деген етістік бар, сосын ихсо деген етістік бар дейді. Адда деген сөзге ғалымдар айтады, бұл жай санау дейді. Жай мысалы 1 2 3 4 санай беру. Қатты мән бермейді. Ал ихсо деген етістік дейді, олар бір нәрсені өгей шүгесін санау. Алла Тағала айтады да, "Уайын тағду нематалла", айтты ғой, адда деген жай санау. Егер Алла Субхана Тағала сен жай нығметтерін есептейтін болсаңдар, әлі тоқсыз ол нығметін ешқашан да жете алмайсың. Яғни бүйтіп санап отыратын болсаң, Алла Тағала нығметтің шегіне жету мүмкін емес дейді. Сол себепті Алла Тағала бізбен сізге берген нығметтері шексіз. Мысалы үшін нығмет келетін болсақ, мешітіміздің нығмет, үстіне киіп жатқан киім нығмет, мына мәжілісте отырудың өзі нығмет. Мысалы үшін парта мен қалам жазудың өзі нығмет. Бізге қазір күлкі көрінетін шығар, бірақ біз Мысырда оқыған кезде бізбен бірге африкан бала бірге оқыды. Африка, жаңағы Того бар, Сенегал бар, Нигерия бар, басқа да жаңағы Уганда неше түрлі Мысырға барып, біз Африка мемлекетін жаттап келдік та, өйткені бір неде тұрамыз ғой, бір жатақханада. Сол жақта балалар Құран жаттаған кезде сенесіздер ме? Андай тахит не бар ғой, ағаш бар ғой, соған жаттайды Құрандарын. Бізде елестету қиын ғой, қазір бізде Құран тұр, бірақ Құран Аллах біледі, Құран соңғы рет ашылғаншы. Ашылмайды ғой. Ол жерден адамдар Құран жаттаған кезде мынандай таяқтармен жаттайды. Бізде жаңа кірген кезде көретінбіз, бауырларымыз бар, Африка мемлекетінен. Таяқтар сол Құран сөз жаттап алады. Жазып алады да, сол таяқтың жаттап жүреді Құрандарды. Бізге қазір не ғой жаңа елестету мүмкін емес қой. Ол жақта мысалы жаңа бауырларымыз сол жақта видео сөз жүреді Құран жатқан жігіттерді. Құран жатқан кезде құм бар ғой, сол құмның үстіне отырып Құран жаттап жатыр. Біз отырмыз ғой, жып-жылы, теплый пол бар астымызда, жұмсақ кілем бар. Ол жақта бала сондай жерде жаттап жатыр да, бірақ олар жаңағы Құрандары тас енді. Бізде жаңағы оларға тарауих оқыған кезде бізде бір қари іздеп, алдан дайындаламыз ғой, осынша уақыт керек қари бос па екен деп. Оларда сен шыға сал дей салды да. Бәрі қари дейді, кеші проблема жоқ. Бізде болатын болса қари іздеп тауып қиналып жүреміз ғой. Яғни айтып келген нәрсе Аллахтың нығметі шексіз ағайын. Иә, бізде кер кезде жаңағы елде жүріп, елімізде бар нығметін менсінбей жатамыз ғой. Бірақ сыртқа шығатын болсақ, біздің нығметтеріміз шексізге көреміз. Немесе жаңағы Мысыр елінде андай бар да, қабірлер бар. Адамдар сол қабірде тұрады. Бізде мысалы елестету қиын ғой, бізде жаңағы үйіміз жоқ, квартирамыз жоқ, анауымыз жоқ, көп жалғызсаймыз ғой. Бірақ неге баратын болсаң, Мысыр еліне баратын адамдар кәдімгі қабірде тұрып жатыр. Біз өзімізде бір қиын жағдай болып қалады. Бізде сол қабірде Ашир Мұхаммед жер бар, сол жерде ұстаздың сауабы болады. Сол қабірде тұратын кісілер келін сұрап жатыр екен. Қабірде тұратын адамдар қабірде тұратын келін сұрап жатыр да, сөйтіп жаңағы олар да біз сияқты келін келген кезде музыка қосып қояды ғой. Қабірде тұрып кішкене музыка қосып қойғанда бізге қабылдау қиын да, қалай қабірде музыка қосып қабылдап жатыр деген сияқты. Бірақ сөйтіп не істеп жатыр, қабылдап жатыр. Бұл жерде айтқым келетін жайт не адамдар? Қабірде тұрып жатқан адамдар бар. Иә, біз бен сіздерге ол не шығар? Бір ақылы сыймайтын сияқты көрінеді, бірақ адам сондай күйде тұрып жатыр ағайын. Сол себептен Аллах Тағаланың шүкір ететін нығметтері өте көп. Егер сіздер елдің төңірегінен шығатын болсақ, тек қана бізден де мықты елдер емес, сонымен қатар бізден нашар мемлекеттер бар екенін ұмытпай ақ қояйық. Сол сияқты нығметтер шексіз кіші нығметтер. Бәрі біз не болып сезбенеді, нығмет көрсетіледі. Енді үлкен нығмет келетін болса, үлкен нығмет ішінде ең төресі бізде ол иман ағайын. Алла Субхана Тағала бізге ең үлкен берген нығмет ол иман. Мына иман дейді, адамды ертең қиямет құтқаратын дүниенің бәрі осы. Ертең біз қайтыс болғаннан кейін біздің бала шағамыз, мал дүниеміз бәрі қайда, бірақ не қалады, осы бізде иман қалады. Мына иман дейтін нығметті біз қадірін түсінуіміз керек ағайын. Алла Субхана Тағала біз бен сізге берген үлкен нығмет ол иман. Қаншама адам бар мысалы жер бетінде, тіпті иманның ислам дұрыс екенін біледі да, бірақ белгілі себептермен Алла Тағала нені иманды бермей қойған кездер болды. Мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көкесі мысалы Абдул-Мутталиб, Абу Талиб кешіресіздер, білген, бірақ келмеген. Одан да басқа мысалы жаңағы Римнің патшасы Кейсар, пайғамбарымыз хат жібереді ғой, Алла ерсін ақиқат екенін біліп тұр, көріп тұр, бірақ не істейді? Өзінің мүлкін жоғалтудан қорқады да исламға келуден бас тартады. Яғни басқа мақсаттармен. Тура сол сияқты адамдарды
үлкен нығмет иманды адамдар білмей жүр. Сол себепті айтамыз, ең үлкен нығмет ол Алла субхана бізге берген ол денсаулығы. Кешіресіздер, иман. Осы иманды ең үлкен нығмет. Осыны біз қадірін білуіміз керек. Және айтады ғалымдарымыз, осы иманнан кейінгі үлкен нығметтер бірі адамға ол денсаулық. Денсаулық. Денсаулық болмайтын болса, мәжілістеріміз көбісі не болады? Бос болатын еді. Егер денсаулық болмайтын болса, адамдардың көбісі істеген істері мардымсыз болып қалатын еді. Яғни адамның денсаулығы біз көп жағдайда көп затты келген кезде жоғалтқаннан кейін барып жатамыз. Негізі адам керісінше денсаулықты бар кезінде пайдалану керек. Және бізде түсінік бар да, мұсылман адам деген сөз, бұл денсаулығына селқос қарау керек деген сияқты. Негізгі сіздерге кеңес беремін, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оқитын болсақ, Алла елшісі денсаулық өте қатты көңіл бөлген кісілерден. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям денсаулық өте қатты көңіл бөлген кісілерден. Мысалы үшін, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қайтыс болған кезде ғалымдар айтады, Алла елшісінің шашында не бары? Кейбір айтады 21 шаш сақалмен қоса, кейбір айтады 11 ғана ақ шаш болған дейді. Сақалмен несі қосқанда? Шашы қосқан кезде. Біз айтуымыз керек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллахтың ерекше құлы деп. Одан бөлек пайғамбар өміріне мән берсек, Алла елшісі шашына өте қатты күтім істеген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям арнайы шашына май жаққан, білесіздер ме? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шашына май жаққан соншалық, кейбір адам ойлап қалған, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның несі бір ненің май істейтін адам сияқты деп шеттен ойлап қалатын ол. Өйткені шаш май соншалық жаққан себепті. Және пайғамбарымыздың шашына май жаққаннан кейін ақырын аяғына бір шүберек қоятын болған. Әлгі менің шашына жаққан май сәлдесі өткетпеу үшін. Пайғамбарымыз шашына күтім істеген. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрқашан шашын тарап жүрген. Пайғамбарымыз арнайы шашын тарап, сол май жасап, сол күтім жүрген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ары қарай өміріне мән беретін болсақ, Алла елшісіне көзіне сүрме жаққан. Және пайғамбарымыздың сахабаларына сүрме жағында өсиет еткен. Исми дейтін арнайы не бар, тас бар. Сол көзі жағатын болса, адам көзіне береді, нұрландырады. Және пайғамбар хадисі бар, шынымен де көздерін сүрме жағында, өйткені сүрме дейді, сендер көздері нұрлы болады, көздерін жақсы көруге себепкер болады. Екіншісі не кірпік бар ғой, соның өсуіне себепкер болады. Егер мән берсе, адамның көзінен кірпік шығатын болса, әдемі болып тұратын болса, қараған адамға жандарына от береді. Кірпіктің болуы өте не адамға пайдалы. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы мән берген жайттар бар, құрметті ағайын, ол тісіне пайғамбар қатты мән берген. Тіпті айтады, Алла елшісі өліп бара жатқан, өлім сәт жатқан кезде кірген адамдарға маған мисуак бержеш деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан болатын. Яғни Алла елшісі өте қатты деңгейде тісіне мән берген. Алла елшісі сөйлеп жатқан кезде айтады кітаптарда, Алла елшісі сөйлеген кезде аузынан артынан нұр шығып жатқандай күйде болған. Тістердің арасы бөлініп сөз сөйлеген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қарап отыра берген келетін еді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям нұры сөйлеген кезде нұры нұрланып тұратын еді дейді. Және мысалы айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жүрген кезде дейді сәл ғана алға еңкейіп жүретін еді дейді. Және пайғамбарымыз жүрген кезде аяқтарын жерден көтеріп, аяқтардың арасын ашып жүретін еді. Бұл не білдіреді деген кезде адамның несін білдіреді? Қуаттылығын білдіреді. Қуаттылығын білдіреді. Бұл жерде кейбір кісілер айтатын болса ренжіп жатады, бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сыртқы келбетін сипаттап келген хадис айтады. Алла елшісі мынау несі бар, көкірек тұсы бар ғой, көкірек тұсы мен мына несі қарны ешқашан шыққан емес дейді. Қазір бізде кейбір адамдар айтатын болсаң сразу бүйтіп қарайсыз, жоқ, ешкім тиісіп жатқан жоқпыз, Құдай сақтасын. Ешкім тиісіп жатқан жоқпыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сипаттаған кітапта айтады, Алла елшісінің қарны, іші көкірегін асып кеткен емес дейді. Қазір кезде біз мысалы 20-да жігіттердің өздері мысалы нелері қарындары денесінен шығып кеткен. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сипаттаған кітаптарда Алла елшісі 63 жасында қайтыс болған кісінің өзіне істеген ондай деңгейде болмаған. Яғни денесімен қарны асып кетпеген. Бұл не білдіреді ағайын? Бұл дейтін адам өз-өзіне күтімінің көрінісі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзіне осындай жоғары деңгейде күткен болатын. Және екінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өте мықты денсаулық жағынан мықты тұлға болған. Білсеңіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям денсаулығы мықты болған арқасында кей адамдар исламға кіргізген. Алла елшісінің заманында кейбір не болады? Палуандар болады. Және палуандар пайғамбарымызға шарт қояды. Мұхаммед дейді, егер сен мені жеңетін болсам, исламнан қабылдайын дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сонша қуатты болған, айтады, әлгі сол араб түбегінде елдің бәрін жығып жүрген палуан дейді. Жамбасы жер иіскемеген палуан. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шатасқаннан екеуі шығып күреседі. Алла елшісі адамды 3 рет қадап тастайды. Шығады, қадайды. Сөйтіп әлгі бір кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бәсекеге түскеннен кейін исламнан қабылдайды. Екінші адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан сөзін қабыл етпей, неден жеңілсе де исламды қабылдамай қояды.
Бұл не айтып жатыр? Адам денсаулығы арқылы кейбір кезде кездері болады, адамға не істейді, денсаулық көрсетеді. Сол арқылы ислам дінін кіргізуге болады. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңағы неде кітаптарда келеді, қуат жайлы сипаттаған. Науа ешсін соншалық қуатты еді дейді, бір түнде 40 әйелге кіріп шығатындай қуаты бар еді дейді. Мысалы қазір қоғамда айтып жатамыз жаңағы біреуден кейін шаршап бара жатады дейді кейбір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам соншалық қуатты болған дейді, бір түнде 40 әйелге кіріп шығатын Алла тағала бойына қуат беріп қойған дейді. Бұл жайлы не айтқымыз келеді, құрметті ағайын? Мына Алла тағаланың бізге берген денсаулық несі? Нығметі. Иә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің іс жүзінде бізбен сіздерге денсаулықты құрметтеу керек және денсаулықты қастерлеу керек екенін бізбен сіздерге айтқан болатын. Және сол себепті жаңағы осы хадис, пайғамбарымыздың хадисі екі үлкен нығмет бар дедік қой, адам көбісі пайдасын білмейтін. Ол қайсы дедік біз? Денсаулық. Денсаулық деді. Жаңа денсаулық біз дұрыс пайдаланбайтын болсақ, ертең ол несінде кетіп қалады. Және осыны байланыстырып жүретін болсақ, жаңағы осы кітаптың авторы имам Джаузи былай да айтады. Адамдарда мынандай жағдай болады. Біркен дүние дейді ғой бізде. Кейбір кезде адамның несі болады, қолы бос болады, уақыты бар. Бірақ не жоқ болады? Денсаулығы бір істеуге шамасы мүмкіндік бермейді. Мысалы үшін кейбір кезде жатамыз, аяғымыз сынып қалуы мүмкін. Уақытың көп, бірақ бірдеңе істемесіне жоқ, денсаулығың жоқ. Сөйткен аяғың сынып алды, сен қаяқтан қазір бір нәрсе істей аласың. Немесе керісінше болады, сенің нең денсаулығы мықты болады да, денсаулығың бәрі бар, бірақ бірдеңе істейін десең, уақытың жоқ. Сен өйткені мына бала шағаның жұмысы бар, өзінің жұмысы бәрін істеп қойған, алдын ала жоспарлап қойған, соншалық уақытың жоқ. Сол себепті ең үлкен қасірет дейді ғалымдарымыз. Ең үлкен қасірет дейді, адамның денсаулығы болып тұра және уақыт болып тұра осыге жалқаулық танытатын болса, онда Құдайдың алдында оның ешқандай несі жоқ дейді, үзірі жоқ дейді. Пайғамбар хадис айтып қойды, екі үлкен нығмет бар дейді. Оны көп адамдар оның қадірін білмейді дейді. Сол екі үлкен нығмет дейді, пайғамбар айтады, ол денсаулық пен бос уақыт. Бұны жаңа кері ғалымдар былай түсіндіреді. Денсаулық пен бос уақытты біз суреттеу үшін. Араларында сауда істейтіндер бар шығар, сауда істеп жүрген, сауданы кәсіп жүрген кісілер. Саудада араб тілінде сумма дейді, негізгі капитал болады. Мысалы үшін біреудің сауда істейтін болса, жоқ, мысалы 10 миллион теңгесі бар. Сонымен тауар алып келіп, соны сатып, үлкейден деп ойы бар. Соны ғалымдар айтады. Адамның негізгі капиталы саудасында ол не дейді? Денсаулығы мен бос уақыты. Саудада адам бір пайда келтіріп, мысалы 10 миллион капитал болатын болса, ол саудагер егер 10 миллионды 9 миллион қатса, 8 миллион болса, не ол адам ол ұтылып жатыр. Түсінесіздер ғой? Егер ол адам 10 миллион тұрып, мысалы үшін 11 миллион, 12 миллион, 15 миллион қалатын болса, адам ұтылып жатыр деген сөз. Тура сол сияқты адамның негізгі капиталы бос уақыт пен денсаулық болатын болса, оны адам дұрыс пайдаланбай, керісінше жоғалтып жатқан болса, денсаулығы кетіп жатса, құр кетсе, уақыттың құр кетіп жатқан болса, онда не дейді, адамның Құдайдың алдында үзірі жоқ дейді. Өйткені сауданың өзінде, егер сен негізгі ақшаны мысалы 10 миллион теңге кірдің саудаға, сол күн сайын сен 10 миллион азайып жатса, бір күн 7 миллион болды, екінші күні 6 миллион болатын болса, сен дұрыс саудагер емессің. Сен сауданың дұрыс не істеп жатқан жоқсың жөнінде, істеп жатқан жоқ, ұтылып, банкрот кетіп бара жатсың. Не пайда оны істеп жатқаны? Тура сол сияқты ғалымдар айтады, егер адам негізгі капиталы болады, денсаулығы мен уақытын жөн пайдаланбайтын болса, оны қалған нәрсе не пайда, не үміт дейді. Сол себепті адамның осы екі нәрсені дұрыс пайдаланатын болса, керісінше 10 миллионы 15 миллион, 20 миллионға айланады. Егер оны істейтін болса, дұрыс пайдаланатын болса дейді. Сол үшін дінде адамның уақытына қатты көңіл бөлуге өте маңыз береді. Алла Тағала Құранда бізбен сіздерге бір аят айтады. Алла Тағала Құранда кейбір нелер келтіреді, диалогтар келтіреді. Диалог дегеніміз, мысалы үшін Алла Тағала Құранда жәннат иелері мен тозақ иелері арасында сөз келтіреді. Мысалы үшін жәннат иелері тозақ иелерін сұрайды дейді. Яғни Алла Тағала бізбен сіздерге қиямет қайым болған жоқ қой, бірақ соны болатын сияқты кейбір аяттар кетеді. Мысалы үшін Алла Тағала айтады, ей тозақ иелері, сендердің тозаққа кетуі не себептер болды деді. Мәсәләхум сафар дейді. Тозаққа бару не себеп болады? Содан жауап, ләм наку минал мусаллин, біз намаз оқымайтындардан едік деп ақталады дейді. Сосын ары қарай аятын жалғасады. Яғни жәннат иелері мен тозақ иелерінің сөздері. Тура сол Алла Тағала Құранда ертең қиямет күні барған кезде мынау нелерден, діннен, дінсіздердің, кәпірлердің жағдайы жайлы сұрайды дейді. Сөзі Алла Тағала былай деді: "Аулам нуаммиркум". Сендерді біз жер бетінде сендерге уақыт берген жоқпыз ба дейді. Нуаммиркум деген сөз жер бетінде сендерге өмір сүрген мүмкіндік берген жоқпыз ба дейді. Сөйтіп, осы жерде "Ума ятазаккару фики ман тазаккара жаакум назир". Сендерге жер бетіне ғұмыр берілді. Және сендерге ескертуші келген жоқ па деп айтады. Жаакум назир деген сөз ескертуші келген жоқ па деп. Осы жерде ескертуші келген жоқ па деген сөз ғалымдар былай түсіндіреді.
Бұл ескертуші адамның өз-өзіне ескертуші деп айтады. Бір қарағанда қалай ескертуші деген кезде Алла тағала Құранда бар, ей адамдар, сендерге жер бетінде өмір сүрдіңдер белгілі мерзім. Сендерге ескертуші берген жоқпыз ба деп айтады. Ескертуші деген ғалымдар адамның өз-өзіне ескертуші деп айтады. Қалай дейтін болсақ, сіз өз-өзіңізге қарағанда күнде ескертушісіз дейді. Қалай дейтін болсақ, сіз өзіңіздің неңізді қараңызшы, суреттеріңізді, бала кезіңіздегі. Қазір күйіңізді қараңыз. Сіз не істейсіз, өз-өзіңізге ескертіп жатсыз, баяғыда күйім қандай, қазір қандай, яғни не істеп жатыр, уақыт жүріп жатыр дейді. Мына адамның басына түскен ақшасы бар ғой, сол ең үлкен не істейді? Ескертуші. Ешкім уағыздау қажет емес дейді. Сен өз-өзіңе ескертуші. Баяғы бала кезінен ненің ар жақта 1 километр жатты, ашкесі көретін, қазір көз жанарың әлсіреп, неге мұқтаж болдың? Ашкеге мұқтаж болдың. Баяғы 32 тісің жылтырлап тұрып еді, қазір бірден істеп жатыр, кетіп жатыр. Бұрынғы кезде шаршамай жүре беретін, қазір ертеңгіге барып жатқың келеді. Деген сияқты адам өзіне ескертуші деп отыр. Сол үшін ескертуші деген сөз ғалымдар айтады, адам өзін ескерту керек дейді. Яғни менің ғұмырым қысқарып жатыр, ал амалым қалай болып жатыр деген сияқты. Амалды мен қалай дұрыс пайдаланып жатырмын, дұрыс пайдаланып жатқан жоқпын ба деген сияқты адамның өз-өзіне ескерту тоқталмау керек дейді. Және бізде мына қосымша айта кететін пайдалардың бірі Имам Абу Ханифаның сөзі бар. Мысалы үшін бізде мынандай дінде нәрсе қозғалады да ғалымдарымызда. Бір айдала болатын болса, тау жер болса, иә? Біз өткенде мынау Бақанас, Балатопар жаққа бардық, білетін шығарсыз көбінесе Алматы облысы. Сол жерде жаңа барған кезде бізге имамдар айтып жатыр да, осы неде Балатопар Іле жағасында орман жер ғой енді. Сол жерде кейбір адамдар тұрады дейді. Олар дейді жаңа немен шықпаған дейді. Цивилизация деп айтады ғой қазір. Қалаға бармаған, Алматының не нәрсе екенін білмейді, жаңа басқа заттар білмейді деген сияқты. Араласпайды, тек қана өздеріне охотаға шығады, балық аулайды, жаңа жабайы аңдар ұстайды, сонымен күндерін көріп жатқандар бар дейді. Тура сол сияқты шариғатта нәрсе қозғалады да, егер бір адам өмір сүрсе, жаңа таудың басында, немесе жаңа орман жерде жүрген болса, ол жерге діннен ешқандай хабар келмесе, пайғамбар кім, ислам кім, жаңа Мұхаммед алейхиссаламда кім деген нәрсе хабар, ешқандай хабар жоқ, білмейді. Ертең қайтыс болса қияметте жағдай қандай болады деген мәселе дінде қозғалады. Түсінікті ғой негізгі мәселе. Мысалы үшін егер бізбен аяқ айтатын болсақ, біздің мысалы Ақшиде бір адам бар, иә, қоймақ үшін өмір бақи. Не көрмеген, пайғамбар кім екенін білмейді, исламнан хабар жоқ, Абу Бакр, Осман деген, мешіт деген ештеңе білмейді. Сөйтіп, содан қайтыс болса, қиямет күні барған жағдай қалай болады? Осы мәселе имам Абу Ханифа сұраған кезде имам Абу Ханифа айтқан, ол адамға үзір болмайды деп айтқан. Неге дейтін болса, өйткені аспан мен жердің жаратылысын көріп тұрып, Құдай танымаса оған үзір жоқ деп айтқан. Әрине имам Абу Ханифа содан кейін ғалым түзеген, негізі пайғамбар келмейтін болса, бәрін селеді, одан несі көтеріледі, күнәсі көтеріледі. Яғни негізі шариғатта негізі мақсат мынандай сөз ғой. Егер бір жаққа біреуге ислам жетпей қалса, немесе жетсе де бірақ дұрыс емес форма жеткен болса, мысалы үшін біреуге ислам тек қана террористердің діндері, адам өлтіретін дін дейтін болса, және пайғамбар жайлы ешнәрсе естімейтін болса, қате мағлұмат жететін болса, қиямет күні барса адам, Алла тағаланың алдында оның үзірі болады. Өйткені оған не ислам дұрыс формада жеткен жоқ дейді. Егер Алла тағала қаласа, адамдарды иншалла жәннатқа кіргізеді. Түсінікті? Жаңа айтқан аят бар, өзі айтқан, иә, Алла тағала Құранда біз сендер жер бетіне белгілі мерзім тұрғызбадық па дейді. Осы аятқа қарсы имам Абу Ханифа айтады, егер адам ақылмен ой жүгіртіп, аспан мен жердің жаратылысын көріп тұрып, Құдай бар деп айтпайтын болса, Құдайдың алдында ешқандай несі жоқ, үзірі жоқ деп айтқан. Өйткені мынау мерзім бар ғой, не үшін берген еді? Адам ойлану үшін. Осы аятқа қатысты ғалымдар айтады, имам Ибн Касир тәфсірінде былай айтады. Осы уақыт бізбен сізге берілген, жер бетіндегі адамдарға ойлану жеткілікті уақыт дейді. Жеткілікті уақыт. Не себеп деген кезде адам осы ненің аспанға қарап ойлану керек дейді. Мынаны жаратқан кім деп? Күнделікті көріп жүрген ненің өсімдіктерді кім оны жаратып жатыр? Неге ол күзде жоқ болып кетеді да көктемде қайтадан шығады деген сияқты, оны өзгертіп тұратын, оны жаратушы бір Құдай бар деген сияқты адам есе керек дейді, ой жүгірту керек. Осылайша ой жүгірту арқылы ол Құдайын танып, сол Құдайына құлшылық істеу керек. Және егер келесі Құдайына қандай амалдар жағады, соны адам үйрену керек деп ғалымдарымыз айтқан. Жақсы, сол себепті ұстаздар, Алла Субхана тағала бізбен сіздерге денсаулық және бос уақыт деп жатырмыз ғой, бос уақыт. Осы екеуінің үлкен несі бар, пайдасы бар екенін бізбен сіздерге ескертіп жатыр. Егер адам осы екеуін дұрыс пайдаланбайтын болса, әлгі саудада құрып кеткен не сияқты болады. Саудада үлкен ақшамен кірдіңіз, 10 миллионмен кіріп, сол банкротқа ұшыраған адамдар сияқтысыз. Сізде жоқ дегенде осы екі нығмет бар ғой, бос уақытпен ненің денсаулықты пайдаланып, жоқ дегенде сізде неде қалу керексіздер, 10 миллион жоғалтпай сақтап тұру керексіздер.
немесе оны тырысуымыз көбейтуге. Мысалы біз айта жатамыз, жаңағы дінде жомарт кісілер мақталады. Тарихта білесіздер, Осман болсын, Абу Бакр бәрі жомарт кісілер болған. Және олар десе мақталады. Неге? Өз зекеттерін беріп, қоғамды дамытқан. Білесіздер, кім Осман радиаллаху анху неге мұсылмандар неге көшіп барған кезде Мадинаға судан қатты қиналады. Сол кезде Осман радиаллаху анху өте үлкен ақшаға құдық сатып алады, кімдерге береді? Мұсылмандарға су ішуге береді. Яғни дүниені дұрыс жолға пайдалануға болады. Түсінесіздер, жомарт кісілер болатын болса. Тура сол сияқты кей адамдар дүниесімен көмектесе алған сияқты, кей адамдар іліммен көмектесе алады. Егер сіздер осы бос уақыт пен денсаулықты дұрыс пайдаланып, қалайша жаңағы дүние істеуге мүмкіндік берген болса, тура сол сияқты бос уақыт пен денсаулықты дұрыс пайдаланып адам істеуге болады, ілім алуға болады. Ілім де керек, және не керек? Дүние де керек. Алла субхана кей адамға дүние табудың жолын жеңілдетіп қойған, кей Алла тағала ілім алу жолын жеңілдетіп қойған. Әркім өзіне бойына қабілетіне қарай сол жолды тауып, ниеттерек икемденсе, онда қоғамға өз несіне келеді, пайдасын алып келеді. Сол себепті құрметті ағайын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі «Ниғматан, екі үлкен нығмет, мағбуны фиһи касирун нас», адамдар көбісі алданып жүр деген хадисті сіздерге ашқым келді. Бір хадис болса да сіздерге жеткізу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисте айтады ғой, «Балиғанни уалау ая», менен бір аят болса да жеткізін деп айтады. Осы және пайғамбар басқа айтады, кім деген менің хадисті еститін болса, қиямет күні Алла тағаланың жүзін нұрландырады дейді. Және осы хадисті түсініктеме ғалымдар айтады, кім деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадистерін жеткізумен шаршаса, адам шаршаған кезде не келеді? Жүзіне шаршау келеді, дұрыс па? Соны оқыса, сол халық жеткізетін болса, күндіз мысалы тіршілікте, дүниеде, Алла соны қияметте соның нұрын, жүзін нұрландырып қояды дейді. Сол себепті мынау екі нәрсенің арасындағы біз таңдаған жол ағайын болып, ілім жолы. Ілім жолы. Біз сол ілімді алып, сіздермен бірге бөлісіп жүрміз. Пайғамбар хадисіне амал істеу мақсатында. Енді сіздер де өздеріңізге бағытын таңдап, бос уақытты денсаулығын дұрыс жерде пайдаланып, әлгі уақыт келмей тұр, денсаулығыңыз жарамай қалатын және бос уақыт болмай қалатын уақыт емес, әрбір сәтін дұрыс пайдаланатын болсаңыздар, Алла субхана сіздерге осы дүниеде және ақиретте пайдалы істер істеуге мүмкіндік береді. Және осы иншалла хадиске баршамыз амал істейік. Алла тағала баршамыздан разы болсын. Жақсы, Алла разы болсын ұстаздары.